Сыныптағы 25 оқушының ата-аналар жиналысына 17 оқушының анасы мен 12 оқушының әкесі де келді. Неше оқушының жиналысқа әкесі де анасы да келді. Эйлер-Вен диаграммасын саламыз. Так, барлығы 25 оқушы. 25 оқушы. Оның ішінде 17 оқушының анасы келді. 12 оқушының әкесі келді. Әкесі. Неше оқушының әкесі де анасы да бірге келді. Так, ол үшін 17-ге 12-ні қосамыз. Одан барлық оқушылар санын азайтамыз. 17-ге 12 қоссақ 29 оқушы. Одан 25 азайтсақ 4 оқушының атасы, анасы бірге келді.